Сәлем достар, бұл құпия каналы. Сіздермен Альфия. Қазір мен сіздерменен супер техникамен танысқалы отырмын. Бұл супер техника ұрыс керісті жою үшін, яғни конфликтті жою үшін арналған техника. Қазір барлығын сізге түсіндіріп өтетін боламын. Бұл конфликт, мысалы күйеуіңмен ұрсып қалсаң, әпкеңмен ұрсып қалсаң, ініңмен ұрсып қалсаң, балаңмен ұрсып қалсаң, немесе бастығыңмен, жұмыстағы бастығыңмен, немесе өзіңнің бір құрдас дос қыздарыңмен ұрсып қалатын болсаң, бұл конфликтті жояды. Бұл техника сол конфликтті жояды, араңыздағы конфликтті жою үшін. Мысалға, сіз қазір сол адаммен ұрсып қалды делік. Ол үшін сізге күйеуіңізбен ұрсып қалдыңыз. Мысалға да, мысал келтіріп жатырмын. Ұрсып қалсаңыз, сізге осындай новый тереуіш керек. Ана ритуалдағы, ана техникалардағы қолданылған тереуіш жарамайды. Міндетті түрде новый осындай тереуіш сатып аласыңыз да. Қазір киме жүрген киіміңіз болса, мысалы шкафта киіміңіз тұрады ғой, оны сіз әлі кимеуіңіз керек 3-4 күнге дейін. Бірақ міндетті түрде сіз киген және сіздің киіміңіз болу керек. Ол киімді аласыңыз да, оның любой жеріне мына тереуішті қадайсыңыз. Қадап тұрып, сіз мына дұғаны оқисыңыз, 7 рет оқисыңыз. Бұл дұғаны сіз 7 рет оқуыңыз керек. Дешрези, Радим, Руфит. Сіз ұрсып қалған адамның атыменен өзіңнің атыңды айтасың. Гуайт, Зотта, Нурит, Гораим, Әмин дейсіңіз да. 7 рет оқып, мынаны жаңағы киіміңізге бетіп жауып, киіміңізді қайтқан 3 күнге шкафқа салып қоясыңыз. 3 күн өтіп, 4-ші күн дегенде мына тереуішті ашып, осы любой жаңағы ағаштың астына былай тастайсыңыз да, үстіне ешкімге зияны тимесін десеңіз, үстіне песок құясыңыз. Песок құйғаннан кейін тағы 1 рет жаңағы дұғаны оқисыңыз. Болды, сосын өз шаруаңызбен кетіп қалуыңызға болады, артыңызға қарамай. Одан кейін сол міндетті түрде ол адаммен сіз жарасып, бұрынғыдай ешқандай араңыздағы конфликт, араңыздағы ұрыс-керістің барлығы жойылып, бұрынғыдай ол кісіменен жарасып сөйлесіп кетесіңіз. Достар, қадеңізге жараса лайк басып кетіңіздер. Мені де қолдап, лайк басып, комментария жазсаңыз, маған да бұл мотивация болып, ары қарай видео түсіруіме ықпал етеді. Сәттілік, достар.